істемін дейді. Үміткері бар бірақ, үш күн демалыс сұрап жатыр. Бар кезінде біліп алайық жағдайларын. Ортаға үміткерін шақырайық па? Келіңіз! Бердібек, ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Жақсы ма бәрі? Қандай күшті, я, гүл шоқтары. Көрдің бе, Айжан, үш күн кетіп қалсаң, гүл шоқтары болмайтын еді саған. Қалың қалай, Бердібек? Шүкір Аллаға, жақсы жаңалықтар. Жаңалық жоқ қой. Бәрі жақсы. Жаңалық жоқ емес, мына жерде қыз жаңалықтар жаудырып отыр ғой. Осының бір 10%-ын түсіндірдің бе саған? Болып жатқан жағдайлар кеше кәдімгі төбелесіп қалдылар. Иә, ол жағын көрдім, но былайынан кейінде екеуін де қолдамайтын едім мына жерде. Бірақ Айжан жағдайын сұрамадың десе. А, сол неге сұрамайсың енді жағдайын? Айжан жағдайын. Қой, мен енді бір смайликпен гүл жіберген шығар енді аман бол деп. Негізі жолға аламыз ба деп жазған болатынмын мен негізі. Сөйтіп де, сол кезде скорый шақырып кетіп бара жатқам. Кетіп ары бер сондай болып қалды. Негізі Бердібек мынандай ғой. Мысалы қараш, танысып жүрген қызың емес. Елестетші мысалы, сенің өзіңнің қызың дейікші, өзіңнің туған қызың. Мектепте мысалы бір жарақат алып қалып, скорыймен кетіп бара жатыр. Сен хабарластың, ол айтты, пап, мен қазір сөйлесе алмаймын, мен ауруханаға апара жатыр дейді. Не істейсің? Не істейсің? А, Бердібек, не істейсің? Жоқ, негізі бағыма кейін мен енді сұрадым ғой бұдан енді. Жоқ, қазір қолым бос емес, ары бер дегеннен кейін менде мазалағым келмейді. Қызыңа да сөйтіп айтасың ба ертең? Жоқ, енді қызың жолы бөлек қой. Ал енді нақтылайықшы, қызың жолы неге бөлек? Өйткені ол қымбат, иә, өйткені ол өзіңнің ішіңнен шыққан қызың. Ол бөлек. Мен саған былай айтайыншы, Бердібек. Әйел алған кезде, жар алған кезде оған қызың ретінде қарасаң, өміріңде ешқандай мәселе болмайды. Өткен жылы Нұрсұлтанда мына жерде құлақ етін жеп қойды. Бүйтсе не істеймін, бүйтсе не істеймін. Мен айтамын да, жігіттер, бір саты жоғарымын дейсіңдер, иә, барлықтарың. Сонымен мақтанасыңдар. Әйелің саған ұрсып жатқан кезде, бұл әйелім емес, бұл маған тең емес қой, мен бір саты жоғарымын ғой. Ол не деген сөз? Маған балам ұрсып жатыр деп ойла. Маған кішкентай қызым еркелеп ұрсып жатыр деп ойла. Содан кейін сен сол кішкентай қызыңды бір шапалақпен кәдімгі ұйықтап тастағанды ойла. Елестей ме жалпы бұл дүние? Елестемейді. Немесе, әй қызым, сен мені ренжіттің, болды енді сен менің қызым емессің деп екеуің екі жаққа кетіп бөлек үйде тұрғаныңды ойла. Елестемейді ғой бұл дүние. Тура солай қарасаң, жалпы алатын қызыңа, бұл менің балам деп, менің өмірімде ешқандай мәселе туындамайтын еді. Қарашы енді, қыз баласы өзі мына депрессияда жүргенін түсіндіріп отыр. Екіншіден, соқ қалды, скорыймен кетіп бара жатыр. Жалпы бұл жерде сұраудың өзі ретті деп ойлайсың ба? Қайдасың? Жоқ, сұрау ретті ғой, қайдасың деп. Тек қана мекен жайды білу үшін. Ары қарай менің ойымша, сценарий бойынша сен сол мекен жайда кәдімгі бүкіл қару жарақтарыңмен қарсы алып алуың керек еді. Нағыз қыз ұнамаған ғой. Ұнамай қалды ма? Жоқ, ұнамай қалғанда емес. Мен негізі звондадым, бірақ жауап бермеді. Телефонды көрсете аламын, көрсетпесеңіз. Ашуланып тұрған кезде мен не деп жауап беремін? Бірақ енді ауруханаға бара жатқан деп хабарластым. Қайдасың дедім, қазір барам деп те айттым. Өзім полициямен мәселе мына жақта, еще скорый келейін деп жатыр. Сол мәселемен басым қатып отқан, мен телефонмен: "Алло, жақсы, өзің қалайсың?" деп сөйлесіп отырмайды екен. Жоқ, мен барам деп айттым ғой саған. Сен үй жаққа келем дедің. Мен қолым бос емес, өзім полициямен шеше алмай баратын, бармайтынын білемін. Барам демесің, предупреждать етпейсің. Сен аласың ба, брат, сол адресін білесің, барасың сол жаққа. Оған айтпайды ғой. Вот именно. Айжан ағып ұрсып отырсың. Ренжіп отыр ғой енді. Бұл негізі Бердібек қазір Айжан саған ұрсып жатқан жоқ, саған ренжіп жатқан жоқ, өміріне ренжулі. Ал енді осындай тұста әйелмен қалай сөйлесуге болады? Сен маған қазір бір мастер класын көрсетіп жібер. Қыз өзімен өзі бір ренжулі. Не десең де қазір шап береді бетіңнен. Қалай сөйлесесің? Енді көмек қой. Қалай көрсетесің?
Bir жагынан жигиттиге де ондай талаптарды коюу эрте сыякта эле, э? Энди ал эч ким эмес. Эч ким эмесмин булай. Жарайт энди Айжан, реништериңди кичкене шегере туруп, жалпы Бердибектин персонасын өңүлөй аламыз ба? Жок, ал ренишиңди бермейми? Калай жалпы? Өңүлөй аламыз дегенде бизде даже кийүүсү же болуп аткан жок кой. Неге болмайт? Мен чыгып жаткан жокмун. Айжан, кездесу қалай болады, егер сен аяқта қалмасаң? Мен шығып жатқан жоқпын, кездесуге шақырып жатыр. Бердібектің де шақын мырза, реніш орынды деп ойлаймын. Мен бармаймын ғой, болды ғой, наконец-то, все шешілді ғой. Жоқ, енді бармайтынын білді Бердібек. Оған дейін қырылысып, аяқта хайвай болғаннан кейін Бердібектің сезімі, аша көңілі саған деген қалған жоқ. Жоқ, көңілім баяғыдай мен. Иә, рахмет. Көңілім баяғыдай. Өзім шықпадым кездесуге, өткені білмеймін. Соңғы уақыттарда бәрі бит қарбасып отқаннан кейін іш қайда зауқымды соққан жоқ. Әлде сіздің көңіліңізден шыққан жоқ па Бердібек? Көңілден шығу үшін кездесу керек, бірақ кездесуді өзім жасамадым. Содан кейін жауап бере алмаймын ештеңе. Өзім жасамадым. Өзім бармадым, кездеспедім. Жігіт шақырды ма енді? Иә. Шақырдыңыз ғой. Тырыстыңыз. Үй жаққа да келем деді, бірақ мен келтірген жоқ. Бірақ Айжан, енше кездесуге шықпасаң, мына жақта отырдың қажеті не? Негізі үміт мен сізді кездесуге шықпаймын деген емес ол. Халқым кездеспеді. Барқым келмейді, көргім келмейді ешкімді деп отыр ғой енді. Оны қазір сұрай бергенде, иә, сұрақтың астына жабудың қажеті жоқ мына жерде. Бір әрекетті жасап, басқа нәтиже күту ең үлкен ақымақтық негізі. Мынандай сұрақ қой, жаңағы болып жатқан жағдайды көріп жатсыз ғой, ә, нәзікпен. Сіздің тұжырымыңыз қандай? Яғни Айжан сіздің қарындасыңыз болса, қандай кеңес беретін едіңіз? Яғни бетінен ұрды, шағым жазды. Кешірім сұрады, шағымды қайтып алмаймын деді. Қысқаша жағдай осындай. Қалай ойлайсыз? Негізі мен бұл жағдайша екеуінде сөзін сөйлегім келмейді. Енді Айжанға келгеннен кейін негізі былайынан түптің түбі екеуінікі де дұрыс емес қой. Неге? Мысалы, Айжанның не қателігі, Нәзіктің не қателігі? Нәзіктің не қателігі бар дегенде бұның жекесіне өтіп кетті де, ал Айжанның оның анасы жағына өтіп кеткені. Сондықтан енді екеуіне де бүйтіп, екеуінікіде де дұрыс, екеуінікіде бұрыс деп айта алмаймын. Шағым жазғаным дұрыс па? Шағым жазған енді ол жағы дұрыс шығар. Дұрыс емес. Бұл жерде сіздің пікіріңіз дұрыс бұрыс шағым жоқ, дұрыс шығар деп отырсыз. Дұрыс шағым жазған. Өйткені біреу жаңағы өз еркімен келіп бетіңнен ұрып жатса, әрине жазасың ғой. Содан кейін кешірім сұрағаннан кейін қайтып алмау дұрыс па? Енді ол жағы дұрыс емес, негізі кешірген дұрыс деп ойлаймын. Кешірген дұрыс. Иә. Енді адами ретінде келіп бүйтіп кешірім сұрап жатса, ол кезде дұрыс деп ойлаймын. Бұл жақта қарашы Айжан, мынандай кездейсоқтық бар да. Сені енді плюс минус танитын Бердібек осындай сөз айтып отыр. 100% таниды деп досым, достан да жақын дейтін кенже де осындай пікір айтып отыр. Неге? Білмеймін. Білмейміз ғой, соны білуге тырысайықшы. Неге деп ойлайсың? Так, логикалық сараптама. Менің ойым Шах мырза әдейіге тырысып отқан сияқты Айжан әлі. Кімге? Жібере алмай ішіндегі обидасын Нәзікке деген. Онда негізі дұрыс емес екенін біліп тұр, бірақ до конца тырысып отыр. Оны айтумен шығады ғой ол дүниелер. Бар ма ондай? Жоқ. Әлі кектеніп тұрсың ба? Кектеніп тұрған жоқпын ешқандай да. Нұрсұлтан. Кектеніп тұрған жоқпын ешқалай, бірақ енді мен айттым ғой, мен ешкімге тиіспеймін. Тиіссем мен соңына дейін барамын. Өзі айтты, мен мойнымен көтерем, жазамды өтеймін деді. Мен соны ғана просто ары қарай дальше қолдап кеттім десем де болатын шығар. Қолдап кеттім Нәзікті. Жазамды алам деген сөзін. Алғысы келіп жүр ғой өзі деп па? Иә. Арманына жетсін деп. Содан кейін мүмкін аяқ тартып жүретін болар деп ойладым. Зарина да мүмкін басқа ойында сондай нәрсе бар адамдар да туфлиларын жинап жүретін шығар деген ой ғой менде. Енді бәрі сабасына түскен сияқты ғой, саған да түсіндірдік, оған да түсіндірдік. Қазір мысалы арызды қайтып алу ниетің бар ма? Әлі де жоқ па? Шақ мырза, мен білетін сияқты не үшін алғысы келмейді. Өйткені сол ұрыс кезде айтқан еді бұл негізі. Маған ақша керек, ақша, ақша деп өзің айтып едің. Маған айтты, ешқандай ақша өтеп бермейді деді. Сұрадым мен, ақша өтеп бере ма деп сұрадым, жоқ деді. Қап әттеген ай дейсің. Қап әттеген ай. Ал енді соны түсіндіріп берші мысалы. Неге әлі де жаңағы менің жасаған әрекетінің есесін алмадым дейсің ба? Просто бір особо алып келетін де үлкен мәселе емес, тек қана басқалардың басына тисін, сабақ болсын ниет
деген ниетте. Басқалардың басына тисін, сабақ болсын деген ниетте. Енді солай жасайтын болса, заңмен шешілетінін, заңмен қудаланатынын білсін. Сол ниетте ғана. Онда демек, негізгі ниет басқаларда, осында отырған қатысушыларда. Онда үндеуінде тасасаш қатысушыларға. Қатысушылар, мен қазір нәзік кекектенгеннен емес, сендерден қауіптенгеннен жасап отырмын деп түсіндірсіш, қазір халық дұрысын бей қалады. Ya, Nazik'tin sol situasyası bolğandan keyin de, Zarina'nın situasyası bolğandan keyin de, osıl meselelerdi qayta-qayta qaytalana bergenin, Anna'nın da tufli laqtırğanın, jügürüp bärinin ortağa şıgıp, umtılıp, ruğa tırsıp, qoldarından kelmese de sol narsen istewge tırsqandarından keyin, bul narse birewdin ömirine, jeke bas ömirine kesiri tiyip ketuwi mümkin, birewdin qalay aytsa boladı. Жарақат алуы да мүмкін, сол себепті алдын алу мақсатында осы нәрсені жасағым келді. Жүрегін тілімдеуің, өзіңе деген шығар басыңа. Я, тиді ғой деп айттым ғой. Довольная, да? Довольная. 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 Айттым. Жоқ, ол сөз деп атсын. Бір минут, ол сөз деп атсын. Сөз иногда таяқтан да қатты ауыр тиет негізі. Білем, білем ғой, білем ғой. Ол лучше ұрып салған дұрыс, чем олай қатты ауыр сөйлегенше. Білем ғой. Айжан саған. Енді сен жана қателігін түсіндің ғой, анасына тескен үшін кешірім сұрадың. Онда осы тұрғыда саған да сол үшін жаза қолданғанымыз дұрыс деп ойлайсың ба? Я не против. Айжан, мен ойлаймын, онда Айжанға да жаза қолданайық. Айжан, қарашы, біз отырамыз. Ол да нәзіктің жаны жеріне тиді. Біз нақты отырамыз да. Мен Дилбар, сен қара, мен егер де сол нәрсені мен өзім бастасам, маған жаза қолдануға да әрине болар еді, мен ол нәрсеге қашпайтын едім. Кім бастаған да мәселес, әңгіме содан шығады. Қалай сөйлегенде, әңгіме содан шығады. Бірінші басына не үшін бірінші маған айтты, сен гостиницада түнейтін, түнеуге дайынғысың деді. Мен мына жерде қанша адам көріп отыр, менің бір қателігімді көрді екен деп, сол доказа бетке басудың да қажеті жоқ. Ол ашуланатын нәрсе емес, сен сол сөзге ашуланып кеттің. Одан кейін мысалы, бастату деген мәселені ары қарай қазбаласақ, онда күміс айды жазалау керек қой. Солай ғой. Я, балық басына шіреді. Кенжені жазалау керек. Даудың басы күміс айдың туған күні болып тұр ғой енді, не деймін енді. Солай ғой енді. Сен жазалау керек қой. Қараш, сенің туған күніне екеуі бармаса, Зарина кенжені ұрмайтын еді. Зарина кенжені ұрмаса, мына жерде тақырып қозғалмайтын еді. Мына жерде тақырып қозғалмаса, нәзік сөз алмайтын еді. Нәзік сөз алмаса, Айжанға ауыр сөз айтпайтын еді. Айжан да жаман сөз айтпайтын еді. Сонымен ол келіп оны ұрмайтын еді. Бәрі күміс айдан басталып тұр. Кенже, мен Айжанның басын жетсе, бұнда нәрсе болмайтын еді. Айжан, сен нәзіктен арзыңды қайтып ал, мен жазаланайын. А, сен негізі Айжанға бөтен адам емессің ғой. Қайтып алу тараптасың ба сен? Қайтып, иә. Қайтып алса екен деймін. Маған қазір 100 адам, 10 адам айтса да мен қайтып алмаймын, солай қалсын. Жоқ, Айжан, мен сенің негізі қандай қыз екенің назамым деле білем ғой, сен қырсығып жүрсің да, қырсығып істеп жатсың. Сенің ішінде адамгершілігің бар екенін білем. Нәзікті де бәріміз былай сыртта да жақсы араласамыз. Нәзік негізі ана қателігін түсінбейтін мынандай жаман ниетпен емес та, оның біздік білдік эмоцияға беріліп солай шапалақ беріп қойғанын білдік. Лучше ошибкасын түсінбейтін адам бір сондай жазаланса, мен қолдайтын едім. Зарина дедің, жаңа оны? Иә, мүмкін Зарина өз ошибкасын түсінбейді ғой, әркімге бір атыла береді. Мүмкін Заринаға жазғаныңда Зарина түсіп қоятын бет деймін да, ондай нелерін, әрекеттерін. Негізі өзінің қателігін түсінбейді. Күмісай, сен арызыңды қайтып ал, нәзіктен Заринаға аударып, тағы да бастап отырсын, бір жасаған қателігін екінші рет. Мен енді өзімнің не қалаймын, шыны айта аламын. Дилбар, сен араласпай қойшы вообще. Жігіттер, қыздар, неге сендер Айжанға бәрін жауласыңдар? Айжан не сеп қойды сонша? Жоқ, Айжанға ешкім жауатқан жоқ, ақыл. Жабылып отқан жоқ, ақыл. Айжан пікірін айтып, қайтар анау мынау, сегіні істеселді. Ақыл, сендер жабылып отырсың ғой, нәзікке де маған да заткнись, пожалуйста. Біз де атылып отырмыз сол үшін, сен де мында бізге атылып отырсың ғой, хватит уже. Мен не атылдым? Заткнись, все, не беси меня. Жоқ, сенің ақыл. Сен бірақ мәдениетті болшы. Мына жерде қараш, бірақ Анна қараш, барлықтарыңның ата жауларың, эмоцияларың, иә? Мен кеше ғана саған айттым. Ақылға эмоция білдірмесең, бәрі жақсы болады дедім. Бір жағынан қараш, сен қазір әділетсіз дейсің, бірақ ақыл саған ауыр айтқан жоқ, бұғауыз айтқан жоқ, ол айтып отыр. Болар іс болды, адамдар қадамдарын жасады, немене талқылап отырмыз деген кезде не үшін сондай ауыр сөздер айту керек ақыл? Потому что нәзік жоқ, и неге Айжанға жабыла берсе, Айжанға жабыла берсе, нәзікке де бағана жабылды, мені Күмісайға да жамылды. Бәрі өздерін істер үшін отвечать деп тұрды ғой. Айжан өзі отвечать может. Сен немене мына жақта несі, адвокатсың ба оның? Ақылдың, атаң бассаң адвокатсың. Адвокатпын.
Жоқ, ақылдың да? Ақыл сен соншалықты слабый адамсың ба, деймін да? Не әзіктен ала алмай қалған өшің бар ма? Сен Айжанды ойлап, нәзікті кінәлап отқан жоқсың сен негізі. Сен негізі нәзікке бұрыннан өзіңнің бір нең бар ба сондай? Арызын қайтып алмайын дейді бір. Қырсықтық болып жатыр ғой. Бердікбекпен де танысу ниеті аса қатты жоқ сияқты. Таныстық жарнамадан кейін тоқтай ма? Жоғалды бір тосын сый бар ма? Алыстамаңыз. Жақсы болатыны әбден сену керек. Мына жерде енді пікір талас сол ғой енді. Бітекші, нүкте қояйықшы. Айжанның шағымын қайтып алмауға құқығы бар. Заңмен реттелген. Құқылы болды. Ол өз еркі. Ары қарай бұл адамгершілік тұрғысына келеді. Адамгершілік заңдары деген ол бір жазылған заң емес. Ол бір жағдайға байланысты енді. Ей, жарайды кішкене кеңдеу бол деген дүниелер ғой, бірақ ол заң емес. Екінші бізде бір заң бар. Қоғамға жазылған, қағазға жазылған. Қағазға жазылған заң бойынша сенің құқығың бар ешқандай шағымды қайтып алмауға. Ары қарай адамгершілігіне салынасыңдар да соғай саған адамгершілік тұрғысынан түсіндіріп жатыр ғой. Және Айжанды қаз түсінуге болады, ол қатты кектеніп және кешегі әсері әлі кетпей жатыр. Бірақ дегенменен Айжан ондай тар адам емес ішінде. Және бәлкім белгілі бір уақыт керек шығар. Бәлкім мысалы қазір үйге барып анасымен бір шәугім шайды бөлісіп ішкеннен кейін «Ей, қош қызым» деген кезде «Жарайды, ана сол да дұрыс шығар» дейтін шығар. Кез келген сәтте Айжанның шешімі өзгеруі мүмкін. Бірақ Айжан, бірақ қана ауыз сөз айтам, шағымға байланысты емес. Сен бұл өмірге ренжулісің ғой, болып жатқан дүниелерге, белгілі бір адамдардың әрекеттеріне, кейде жақын адамдардың әрекеттеріне ренжулісің ғой. Болады. Мен саған айтайыншы, мен де тура сондай кейде ренжулі боламын. Әрқайсымыз кейде өмірге қатты ренжулі боламыз. Сондай кезде біз өмірді өзгертуге тырысамыз. Өмірді өзгерту деген сол ренжіген адамдарды өзгертуге тырысамыз. Наоборот, өзіңді өзгерту керек. Өте дұрыс айтасың. Әлемді өзгерткің келсе, өзіңнен баста. Өзің өзгерген кезде, ақырындап-ақырындап әлемді өзгеріп бастайды. Өзімді өзгерткім келеді, жақсы жағынан өзгерткім келеді. Сол. Және мысалы, сен өзіңді өзгерту үшін 3 күн сұрадың ғой. Өзің біл, өз еркіңде. Бірақ сол 3 күнге байланысты айтарым. Менің ойымша сол 3 күндік демалыс алған күнде де сен әуелі бәрін кешірдімнен бастауың керек сияқты. Мен қазір өзіммен арпалысу үшін бүкіл әлемді кешірдім. Әкеме де мәселем жоқ, туысқандарыма да мәселе жоқ, анама да мәселе жоқ, қастастарыма да мәселе, нәзікке де мәселе, бәрін мен кешірдім. Мен кішкене кеңдеу болайын, мен ақылды болайын, мен кешірдім. Ал енді қалғандарын, бүкіл мәселелеріңді жабыңдар, мен бәрін кешірдім, мен ақ кінәлімін, енді өзіммен өзім жұмыс істеймін. Деген бірінші қадам сол болу керек деп ойлаймын. Уақыт керек пе? Бірақ бұл шын жүректен болу керек, Айжан. Мен саған өзімнің тәжірибемнен айтайыншы. Біреуге кектеніп жүріп, өзіңді өзгерту өте қиын. Сондықтан енді нәзікпен де жағдай бір дұрысынан шешіледі деген үміттемін. Шах мырза, кешірім сұрай, тез бір нәрсе айта салайыншы Айжанға. Және қатысушыларға, я мен эмоцияға тез беріліп қоятын. Кешірім сұраймын, Шах мырза, бағана шығып кеткенім үшін қайтадан. И сезімге қатты беріліп қоямын, қызғаншақпын қатты, бірақ өзім үшін бір шешім қабылдадым. Екеуі еңбектеніп келген енді жеңістері. Ешқандай реніш Айжан сіздерге болмайды. Екеуі бірге құмыраға бара беріңдер. Ағырын шығарды, нәзі адам кінәлі ғып. Ол да құқылы ғой енді айтсын жарайды. Бірақ не ғой? Айжан, сен шешесің оны. Не ғой, Бердібекпен танысасың ба жоқ па? Танысық тоқтайды. Танысық тоқтайды. Бердібек, дейтін бір дүние ма? Енді түсінікті болған шығар, е, танысық тоқтайды. Өкініш бар ма Айжанға? Жоқ, өкініш жоқ. Ренішімде жоқ. Айжанды сыртта да болсын, былай да болсын, әрқашан қолдаймын. Мен осы бір өкініштісі Бердібектің адами ерекшеліктері көрінбей қалды осы жағдайлардың ішінде. Бірақ негізі Бердібек бар ғой. Кәдімгі нағыз қарапайым қазақтың мынандай бір кең пейіл, ауыр бір нәрсені ауырлатпай жеңілдетуді меңзейтін сондай бір қарапайым қазақи жылқы мінезім бар өзіңнің айналайын. Сол мінезіңнен тайынба, өзіңе тең, сені түсінетін бір қыз жолығып бақытты бол. Екеулеріңді онда шығарып салайық. Сау болыңыз.